Жанармай құю бекеті бір уақытта 4 көлікке қызмет көрсетеді. Бұл көлік жүргізушілердің уақытын үнемдейді. Станцияның сыйымдылығы минутына 300 литр отын. Компас компаниясының басты ұстанымы қауіпсіздік пен отандық өнімді қолдану дейді қызметкерлер. Біздің жаңа жанармай станциямызда жоғары сапалы өнім сатылады. Павлодар қаласынан келген 30-ға жақын 28 жас аралығында жас жұмысшылар жұмыс істейді, айлығы уақытылы. Экспресс маркет дүкенімізде халыққа жүргізушіге не керек барлығы қамтылған. Кешеннің тағы ерекшелігі газ баллондарының жер астында орналасуы. Бұл қоршаған ортаның тазалығы мен қауіпсіздігінің кепілі дейді мамандар. Айта кету керек, бұл компания қайырымдылық іс-шаралардан тыс қалған емес. Мекеме тарапынан болатын әлеуметтік осал топтағы отбасыларға көмек алдағы уақытта да жалғасады. Президенттің бастамасымен Нұр Отанның съезді өтіп жатыр. Әлеуметтік жағдайы нашар семьяларға жәрдем жайында. Біздің компанияда одан бөлек қалып жатқан жоқ. Өзінің тұтынушыларына өнім сатумен қатар жағдайы нашар әлеуметтік жанұяларға да көмектеседі. Өзінің әрдайым көмектесіп тұратын жанұялар бар. Әлі де болашақта сол жанұяларға көмектесуді де жалғастырамыз. Жаңа бекет электромобильдерді қуаттайтын Ақтөбедегі алғашқы станция болмақ. Бұдан өзге компанияның қалада 5 нүктесі тұтынушылар үшін үздіксіз қызмет көрсетеді. Азамат Әбілқайыр, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.